кызы. Жанедар Мусин атындагы Көкшетау жогору казак педагогика коллежинин мектепке дейинги педагогика пәнинин окутуучусумун. Бүгүнкү биздин сабагыбыз карапайым математика угумдарды калыпташтыруу негиздери пәнинен өтөт. Бүгүнкү дәрс сабагыбыздын тақырыбы мектеп жашына дейинги балдардын геометриялык түшүнүктөрүн калыпташтыруу. Жоспар. Биринчи сурак боюнча биз мектеп жашына дейинги балдардын геометриялык түшүнүктөрүн калыпташтыруунун маңызына токтолуп өтөбүз. Экинчи сурак боюнча мектеп жашына дейинги балдарды геометриялык түшүнүктөр менен тааныштыруунун кезеңине токтолабыз. Үчүнчү, Мария Монтессори менен Фридрих Фрейлдин дидактикалык оюндар менен материалдарын колдонуунун эрекчиликтерине токтолуп өтөбүз. Мектеп жашына дейинги балдардын геометриялык түшүнүктөрүн калыпташтыруунун эң башты маңыздылыгы биринчи балдардын сенсорлук сезим кабилетинин дамууна әсер этүүндө. Экинчиси балдардын акыл ой белсенділігінің дамууна, яғни бүкіл таңдық психология процесстерінің дамууна өзінің ықпалын тигізеді. Үшінші қоршаған орта туралы дүниетаңдық көзқарасының қалыптасуына да өзінің ықпалын тигізеді. Геометриялық модельдердің ерекшелігі өзінің қарапайымдылығына байланысты. Танымның басқа аймағынан артық модельдеуші қызметтің дамуына ықпал етуінде. Кез келген басқа оқу мазмұнынан артық ойлаудың символдық функциясының дамуына ықпал етеді. Осылайша баланың логикалық символдық ойлау функциялары қалыптасады. Құрметті студенттер, сіздерге мен қазір екінші үшінші сұрақты бірден түсіндіріп өтемін. Алдарыңыздағы Мария Монтессоридің дидактикалық материалдары мен Фридрих Фрейлдің дидактикалық материалдары. Менің алдымда тұрған Фрейлдің дидактикалық материалдарының кешені болып саналады. Мынау дидактикалық материалдар, мынау да дидактикалық материалдар, осы жерге дейін Фрейлдің дидактикалық материалдары. Дидактикалық материалдар арқылы мен сіздерге геометриялық пішіндермен таныстыру кезеңдерінің бірінші кезеңдерін сіздерге айтып кетейін. Бірінші кезең бұл бірден үш жасқа дейінгі кезеңді қамтиды. Бұл кезеңде бала тек қана геометриялық пішіндерін балаға атын ғана үйрету арқылы пассив, мұндағы басты мақсатымыз баланың тану және сонымен қатар сол сөздер баланың пассивті сөздік қорына енгізу болып табылады. Мысалы, бұл кезде бала мысалы үш бұрыш, дөңгелек, төрт бұрыш арқылы үйретіп сосын сол төрт бұрыш дөңгелектерін сөзбен ғана айту керек. Мысалы, мына балаға мынандай тапсырма беру арқылы осыны ретімен бауға өткізу керек. Мысалы, арасындағы бала заңды байланысты табу керек. Міне шаршы дөңгелек, шаршы қазір қандай пішін керек, қазір дөңгелек керек деп бала айтады. Сосын соны біз мына жерден өткізіп қоямыз. Келесі қандай пішін, қане маған көрсет, алып бер, бұның аты не, төрт бұрыш шаршы деп балаларға үш бұрыш деп үнемі қайталатып отырады. Сонымен қатар мынандай түрлі түсті геометриялық пішіндерді де беріп осыларды топқа бөлдіруге болады. Міне төрт бұрыштыларды бөлек қой, үш бұрышты дөңгелектерді бөлек балаға түстеріне байланысты. Бөлген сайын балаға міндетті түрде атын айтып тұру керек. Сол сияқты міне мынау төрт дөңгелекке сен мынау нені қой, шаршыны қой. Балаға әртүрлі не қойдың, мен шаршыны қойдым, мынау дөңгелек, мынау үш бұрышты бала үнемі айтып отыруы керек. Келесі мынау алдымыздағы Фрейлдің дидактикалық материалдары, бірақ бұл 5-6 жастағы балаларға арналған. Келесі енді екінші кезеңі. Екінші кезеңі бұл 3-6 жастағы балаларды қамтиды. Мұнда балалар, бұл кезеңде біз балаларға үш бұрышпен дөңгелекті, дөңгелек пен шаршыны, шаршы мен үш бұрышты салыстыруға үйретеміз. Келесі 4-5 жастағы балаларға біз тік төрт бұрышпен шаршыны, дөңгелек пен сопақшаны таныстыруды үйретеміз 4-5 жастағы балаларға. Ал 5-6 жастағы балаларға трапеция мен тік төрт бұрышты, ромбы мен шаршыны, сопақша мен шарды таныстыруды үйретеміз. Геометриялық пішіндермен таныстырудың үшінші кезеңі бұл 5-6 жастағы балаларға келеді. 5-6 жастағы балаларға келеді. Бұл кезеңде балалар формасы бойынша фигураларды жалпылауға үйретеді. Мұнда балалар мысалы мынау пішіндердің сыртқы формасының барлығы бірдей болғанын көрсетіп, олардың барлығын жалпылама бір сөзбен не деп айтамыз?
Bunun bәрі қандай пішінге жатады? Бұлардың бәрі тік төрт бұрышқа жатады деп, бала соны айтып, айыра білу керек. Бұл 5-6 жастағы балаларға келеді. Бұл Мария Монтессоридің дидактикалық материалдары, бұл геометриялық комод деп айтады. Бұның өзі бірнеше пішіндерден тұрады. Мына пішіндерде міне бәрі қарап отырсаңдар, бұрыштар жоқ, сопақшамен келтірілген. Мынау Taşlarında 3-4 düngülükten balalarda tanıştıramız. Kilesi soğumasında 3 burçlar. Bu 3 burçlar bu anlamda balalarda bırak berlogu 3 burçlar, kabırgası 3 burçtan kalır. Bırak berlogunun pişindiri, formaları ertirler. Kilesi kardeşimizden bunda барлығы дөңгелек, бірақ көлеміне байланысты. Үлкеніне дейін, көлемі үлкенге дейін келтірілген. Келесі мараматты сөйлеген, тағы бір дидактикалық материалдары, мұндай материалдарды қолдану арқылы баланың саусақ бұлшық етіне жетілдіруге үйретуге болады. Мұнда міне бастысы барды, қолмен ұстайтынымыз бар. Бұл үш бұрышты бала қойып, қазандашпен контур бойынша жүргізеді. Міне шыққан келесін тағы да ауыстырып, келесі түспен сызуына болады. Сонда қандай пішін шыққанын бала өзі көріп отырады. Сонда бала әртүрлі пішіндерді шығаруға болады. Міне келесі Мария Монтессоридің міне розовый қызғылт башына дейміз, сосын қоңыр баспалда. Осы екеуін қолдану арқылы қаншама түрлі түсті құрылымдарды, құрылыстарды құрастырып жасауға болады. Жалпы балабақшаларда келетін болсақ, мынау геометриялық пішіндер мен геометриялық денелерді таныстырғанда, әсіресе балалар қазіргі балабақшалардың көбінде мынау геометриялық денелермен таныстыруға көп мүмкіндіктер жоқ. Өйткені дидактикалық материалдарының жетіспегендігінен. Жалпы балалардың бәрі жазық пішіндегі 3-бұрыш 4-бұрыш дөңгелекті таниды да, ал геометриялық денелерге келген кезде көбіне шатастырады. Көбіне бізде тәрбиешілеріміз оларды күнделікті өмірде қолданатын заттармен байланыстырып көрсетеді. Жалпы қараған кезде мына екеуін салыстырған кезде конусты дөңгелететін болсақ, конус ол міне шеңбер сияқты айналып қозғалады. Үйретеді балаға. Ал келесі призмамен салыстырсақ, ол дөңгеленеді. Сол сияқты міне эллипсоид бір қалыпты домалайды, ал силиндр міне бір жазық бойымен тура домалайды. Осылардың барлығын балаларға көрсете отырып түсіндіруге болады. Негізгі геометриялық денелер мен жазық пішіндегілер ең басты айырмашылығы геометриялық денелер ол балаға үйреткен кезде міне баланың өзінде болады, өте көлемді қолмен ұстаған кезде екеуін салыстыру арқылы балаға көрсетіп үйретуге болады. Жалпы келесі тапсырмамыз егер студенттер осы геометриялық пішіндермен таныстыруға байланысты тағы қандай автордың дидактикалық ойындарын білесіздер, соны келесіге дайындап келсеңіздер. Назарларыңызға рахмет. Thank you.